Біз бұрын бағасын тапқан. Ну, видеосынан мынандай затты ұтып алдық. Енді біз, ну, сондай старый футболкаларды бояймыз. Ол және неон... Неоновый. Иә. Неоновый. Мына жақта упаковка сондай, айтылады 9 цветов. 9 цветов. Міне. Вау, қандай яркий түстер. Классный. Бізде міне ескіріп қалған кішкене дақтары бар футболкаларды бояйық деп жатырмыз бірінші рет. Сол үшін бізге кисточка керек. Және осылай бояймыз. И мынандай целлофанчикті ортасына, біз уже футболканың ортасына салып қойдық. Чтобы артына кетпесін. Ал енді кеттік, бастаймыз. Так, Мадина уже ашты. Мадина, немене істейсің? Ана, ой, мама, оған су, ну. Жоқ. Бірінші ойланып алыңдар, немене бояйтындар. Мен ойланып болдым. Мен бірінші футболканы сондай. Но видите, Наруто мына жақта, иначе основной напишу Наруто. Сиятындай жаз. Блин, маған Наруто болып қалмасын. Мадинада осындай түс шықты. Әділхан мына жерге жазып жатыр. Наруто. Ал Мадина, сен қалып келесі не істейсің? Біз үстіне целлофан салдық, өйткені біз қалай боясақ, но артыңғы частьта тоже солай, ну, кетіп кетеді. Мен өзім немді жаздым. Өзім немді жаздым. Еще можем кішкене стразы бір нәрсе жапсыруға, иә? Иә. Мадинаның күшті футболкасына. Мынандай типа иероглиф. Мадина мына жаққа радуга істеп жатыр, иә? Еще шаршы. Мынандай цвет дали. Әділхан енді басқа футболка салғысы келіп кетті, иә, өзі? Бір идея келді ме саған? Иә. Мадина да, Малика да мындай өзі. Мына жерлерде бір какой-то комочкалар. Я думаю, на мен сурет салсам, но светиться будет. Ну, сондай. Неоновый. Мен кисточканы қазір жуып, өйткені мынау фотодан Балалар, сендерге ұнаса, комментарий жазып, лайк басып айтыңдар, иә? Как кошка была. Как кошка. Маликаныкі күшті, иә? Самый цветной. Мадинаныкі кеуіп жатыр. Типа на камушки. Это кошка. Мадина бір майкасын тауып алып алып келді. Старый. Вот еще остальная присыпка. Разный түстермен. Лайкқа ұқсай ма, балалар? Лайк басып қойыңдар. Можно, конечно, солай вот так сделать. Ну, я думаю, мен қазір, наоборот, испорчу. Болады ма? Он тоже черный. Черный болады. Қара және. Біз енді үтікпен осылай басамыз. Қатты ысып тұрған үтікпен екі қағаздың ортасына басамыз. Вообще. Сонда ол жуылғанда кетпейді жазулар. Мен футболкамды уже киіп алдым да. Лайк басып, комментарий жазып, подписка деген кнопканы басып. А міне менің футболкам. Мен кимедім, өйткені ол, кажется, маған маленький. Очень маленький. Мен Комментарий жазыңдар және подписка деген кнопканы басыңдар. Сау болыңдар!